Сәлем достар, сіздермен бүгін қазақтың ұлттық десерті шоколадты жент дайындаймыз. Каналыма подписать етіп, қоңыраушаны басуды ұмытпаңыздар. Әрқашан сіздермен жаңа рецептермен бөлісіп отырамын. Ең алдымен талқанымызға сгущенное молоко және ерітілген сары майды құйып, жақсылап біркелкі болғанша араластырамыз. Енді талқанымыздың жабысқақтығын осылай тексереміз, формасын осылай ұстап тұруы қажет. Енді формамызға талқанымызды салып, үстінен жақсылап нығыздап, осылай басып шығамыз. Енді женттерімізді формасын жақсы ұстау үшін 1 сағатқа мұздатқышқа салып қоямыз. Міне біздің женттеріміз дайын, осылай формасын әдемі сақтайды. Енді шоколадын дайындауға кірісеміз. Мен воздушный шоколадты қолдандым. Қалауыңыз бойынша Қазақстан немесе басқа да шоколадты қолдансаңыз болады. Шоколадтарымыз тез еру үшін осылай майда бөліктерге бөліп, кондитерский мешокқа саламыз. Ыдысымызға ыстық қайнап тұрған суды құйып, шоколадтарымызды салып, тез еруіне көмектесу үшін осылай қасықпен араластырып тұрамыз. Енді міне шоколадтарымыз толықтай еріді. Формамыздың жартысына дейін шоколадтарымызды құйып шығамыз. Үстіне дайын болған женттерімізді қойып, қолымызбен кішкене басып шығамыз. Міне біздің женттеріміз толықтай дайын болды. Шоколадты қатқанша 5-10 минутқа морозильникке салып қоямыз. Шоколадты қатқан соң осылай формамыздан шешіп аламыз. Міне біздің шоколадты женттеріміз дайын, өте дәмді болып шығады. Жасап көріңіздер. Каналыма подписать етіп, қоңыраушаны басуды ұмытпаңыздар. Назарларыңызға рахмет.